Республика көлемінде маргинал жастар жедел профилактикалық іс-шарасы өтіп жатыр. Қарашаның бірінде басталған науқан аясында облыс бойынша 472 әкімшілік құқық бұзушылық тіркелді. Оның ішінде бұрын сотты болған байқоңырлық тұрғыннан тапанша табылса, жұмыссыз жастар мен жасөспірімдерден 20 пышақ тәркіленді. Бүгінде кәмелетке толмағандар арасында қылмыс қалыпты жағдайға айналып барады. Тәртібі қиын баланың есейген сайын қылмыстың ауыр түрлерін жасауға бейімделе беретінін ескерсек, бұл аса өткір мәселе. Маргинал жастар жедел профилактикалық іс-шарасының 13 күнінде 472 құқық бұзушылығы анықталған. Оның ішінде түнгі уақытта заңды өкілінсіз жүрген 238 жас өспірімнің ата-анасы әкімшілік жауапкершілікке тартылса, бала тәрбиесіне немқұрайлы қараған 24 ата-анаға хаттама толтырылды. Мұнан бөлек ұсақ түйек қылмыс жасау және мас күйінде қоғам тыныштығын бұзу фактілері де тіркелген. Қызылорда облысы полиция департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасымен ағымдағы жылдың қараша айының 1 мен 15 аралығында облыс көлемінде жастар мен жасөспірімдер арасында қылмыстық топтардың алдын алу жолын кесу мақсатында профилактикалық іс-шаралар жүргізілуде. Қазіргі таңда 370 адам анықталып, оларға әкімшілік хаттама толтырылды. Сонымен қатар 25 жасөспірім бала түнгі сағат 10:00-ден кейін жүргендер анықталып, ата-аналары шақыртылып, ата-аналарына Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 442-ші бабына сәйкес хаттамалар рәсімделіп, шаралар көрілді. Бала тәрбиесіне ең алдымен жауапты ата-ана. Сондықтан полиция қызметкерлері және ұстаздармен бірге ата-аналар да рейдтік шараларға жұмылдырылған. Енді ата-аналар өздерінің балаларының қылмыстық құқықбұзушылыққа бармауын алдын алу мақсатында олар көздерімен көріп, соны әрмен қарай өздерінің басқа ата-аналарға түсіндіріп айтуына ықпал ету шаралары тиімдірек болады. Сол себепті ата-аналармен бірге жылдың басынан бермен қарай осындай практиканы қолданып жатырмыз. Ата-аналармен бірге шығуды, ол тек қана Қызылорда қаласында емес, барлық аудандарда. Бұл ата-аналармен бірге педагогтардың бірлескен іс-шаралары бұл өзінің нәтижесін беруде. Олар өздерінің басқа ата-аналарға осы түнде жүрген балаларға қатысты тәжірибелерімен бөліседі оларға. Жалпы жыл басынан бері жасөспірімдер арасында 6619 қылмыстық және әкімшілік құқық бұзушылық тіркелген. Оның ішінде 108 жасөспірім және кәмелетке толмағандарды тәрбиелеудегі өздерінің міндеттерін орындамаған 101 отбасы профилактикалық есепке алынған. Маргиналды жастар іс-шарасы қарашаның 15-ine дейін жалғасады. Сондықтан тәртіп сақшылары мен педагогтар күнделікті рейдтік шаралар ұйымдастырып, жұмыссыз жастар мен жеткіншектердің жүріс-тұрысын бақылауда ұстап отыр. Елдос Асан, Лемара Аргайбаева, Санжар Мансур, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.